Жоғары оқу орнының үздік оқытушысы атағын беру қағидалары Қазақстан Республикасының білім туралы заңына сәйкес 2007 жылғы 27 шілдеде әзірленген болатын. Бұл заңдық қағидалар педагогикалық және ғылыми қызметте жоғары жетістіктері бар жоғары оқу орындарының оқытушыларына оларды көтермелеу және қолдау мақсатында жоғары оқу орнының үздік оқытушысы атағын беру тәртібін айқындап берген болатын. Жыл сайын ұйымдастырылатын бұл байқаудың жеңімпаздары атанып отырғандардың қатарында біздің де жерлестеріміз бар. Педагогика ғылымдарының кандидаты Жанар Байсейітова, профессор Гүлнар Сүйінова, доцент Майгүл Оразханова, сондай-ақ профессорлар Арман Ахметов пен Гүлфира Өтеповалар университеттің үздік оқытушысы дәрежесін жеңіп алған. Айта кетерлігі, Жанар Байсейітова дәл осы жетістігімен қоса 100 жаңа есім жобасына да қосылған. Бүгінгі таңда ғылым кандидаты инклюзивті білім беру ісін терең зерттеуге кіріскен. Қазіргі таңда енді осы инклюзивті білім беру, инклюзия мәселесі өте көкейкесті, актуалды болып отыр. Сондықтан әрине көптеген материал, көптеген тәжірибе алдық. Соның енді алған білімімізді осы өз елімізде, осы аймағымызда іске асыруға тырысып жатырмыз. Қазір бірнеше жоспарларымыз бар. Университет ішінде бір орталық ашу, сонымен қатар облысымыздағы мектептер болсын, білім беру ұйымдарына болсын, сондай бір кішкентай болсын көмек беру. Әр істі өз маманына берген дұрыс болар. Өз ісіне асқан ыждахаттылықпен қараған маман ғана белгілі бір істе биік тұғырдан көтерілері хақ. Ал мұндай байқаулар мен дәрежелер қай істе болмасын қатысушы үміткерлерді шабыттандырып шыңдай түсері сөзсіз. Аймағымыздың республикалық додаларда әсіресе білім ғылым жағынан топ жарып жатқаны көңіл сүйсінтеді. Әсел Жақсыбай, Юрий Белевский, Ертіс Информ.